қазақстандық мектептерде 3-90 кеше 11-ші қаңтар күні жоспарлы түрде басталды. 3-90 20 наурызға дейін жалғастырылатын болады. Бұл 90-да дәстүрлі форматта оқыту 2-90-дағыдай 1-5 кезекші сыныптарда жалпы білім беретін мектептерде және халықаралық мектептерде 1-7 сыныптарда дәстүрлі форматта оқыту қарастырылған. Сонымен қатар 2-90-дағыдай 300-ге дейінгі оқушысы бар мектептерде оқыту дәстүрлі форматта әрі қарай жалғастырылып келе жатыр. Осы 90-ның ерекшелігі 9-11 сыныптар жалпы білім беретін мектептерде және халықаралық мектептерде Назарбаев зияткерлік мектептерінде 10-12 мектеп бітіруші сыныптарда оқыту штаттық форматта жүргізілу басталды. Сонымен қатар осы сыныптарда оқыту бойынша пәндердің 70% штаттық режимде және 30% қашықтан оқыту форматында жалғастырылатын болады. Әр мектептің өзінде қай пәндерді штаттық форматта және қай пәндерді қашықтық форматта оқыту бойынша шешімдер жеке дара қабылданылуы қарастырылған. Сонымен қатар осы барлық жағдайларда да санитарлық эпидемиологиялық жағдайлар ескеріліп 15 оқушыға дейінгі сыныптар бөлініп оқыту жалғастырылатын болады. Сонымен қатар осы рұқсат етілген категорияларда мына мектеп-интернаттарда, жалпы күдегі мектеп-интернаттарында, мектеп жанындағы және дарынды балаларға арналған интернаттарда тұрып оқу тағы да ұйымдастыруы қарастырылған. Сонымен бірге қажет болған жағдайда 5-ке дейінгі оқушыларды бір топқа жинастырып, жеке консультациялар, кеңестер жүргізуде қарастырылған, осыған рұқсат берілген. Бұл жағдайда айта кететін бір түс, мұғалімдердің өздері осыған дейінгі аралықта да бұрынғы дәстүрлі оқыту форматында да оқушылармен жеке жұмыстарды жүргізетін болатын. Осы сияқты мұғалімнің шешімі бойынша және оқушылардың өздерінің ата-аналардың қалауы бойынша білімдеріндегі олқылықтарды жоюға байланысты кеңестер жүргізілуі тиіс. Әр жағдайда осы штаттық форматтардағы шешімді қабылдау жергілікті мемлекеттік санитарлық дәрігерлік шешімдермен бірге қарастырылатын болады. Бүгінгі күнгі деректерге байланысты оқу процесін ұйымдастыру келесідей форматта жүргізіліп отыр. Жалпы қазақстандық мектептерде 3-4 миллион оқушы оқитын бұған дейін айтқан болатынбыз. Қазіргі күні оқушылардың 1-5 сыныптардың 24% кезекші сыныптарда оқуларын жалғастырып жатыр. Және 300-ге дейінгі мектептерде 10,3% оқушылар оқуларын штаттық форматта жалғастыруда. Сонымен қатар жаңадан 9-11 және 10-12 сыныптардың оқушылары 7,4% құрайды. 260 мыңнан астам оқушы оқуларын дәстүрлі штатты форматта оқытуды бастады. Бүгінгі күні 58,3% оқушылар қашықтық форматта оқуларын жалғастыруда, бұл 2 миллион оқушы, және 41,7% оқушылар бүгінгі күні штаттық форматта оқытуға ауыстырылды. Бүгінгі күні министрліктің тиісті әдістемелік ұстанымдары жасалып, барлық білім мекемелеріне жеткізілді. Осы әдістемелік ұстанымдарға байланысты оқу процесі ұйымдастырылып, бүгінгі күні жүргізіліп жатыр.